Отандық шағын және орта бизнесті дамытудың тағы бір тетігі бар. Ол ұсақ шаруашылықтарды ұжымдастыру. Ал кооперация не береді? Біріншіден, өнімді бір жерде жинап, өндіріске жеткізуді жеңілдетеді. Яғни, жол шығынын азайтып, тасымалда дұрыс жолға қояды. Екіншіден, субсидия алуға мүмкіндік ашады. Тізе берсеңіз, тиімді тұсы көп. Осыны ескерген салалық министрлік қазір сүт сауып оны сатуды кәсіп қылған тұлғаларды ұжымдастыру жобасын қолға алды. Ердәулет Байдуллаев жалғастырады. Бұл қайсы бір Шалғайдағы ауылда тұрған ірі қара емес, елорда төріндегі көрменің сәні. Астанаға сиыр әкелудің қажеті не дерсіз? Мәселе мынада, сол сиырдан сауылған сүтті тиімді пайдаланудың тетігін табу. Дұрыс жұмыс жасамағандықтан ағарғанның 45%-ын сырттан алып отырған жайымыз бар. Ал ауыл тұрғындары керісінше табиғи өнімін қалаға тасып пұлдай алмай әлекке түсіп келеді. Ольга Ковалева сондай жанның бірі, күн батуға жақын, ал таң сәрде әкелген сүттің соңғы екі құтысына тұтынушы шықпай тұр. Ауылда тым болмаса сүттің литрін 120 теңгеден қабылдаса ғой. Делдалдар олай жасамайды, келеді де төмен бағаға сұрайды. Сондықтан да осында келіп өзіміз сатамыз. Сиырдың жем шөбіне болса да ақша керек қой. Қазір ауылдағы әр үй шамасына қарай бірнеше сиыр ұстайды. Сауған сүтін өзі ішеді. Қалғанын сатайын десе арнайы орын жоқ. Не болмаса делдалдар төмен бағамен қабылдайды. Мамандар ұжымдасса бұл мәселе шешіледі деген сенімде. Өйткені сүт бір орында жиналады және тиімді бағамен зауытқа тікелей өткізіледі. Бұл бірінші артықшылығы. Сондай-ақ жеке қосалқыға онда субсидия ретінде бермейтін сүт сауғанда неткенде. Қазір жаңа жобада біз жоспарлап атырмыз, 1 литр осы кооператив арқылы өтсе, ол кооперативқа 10 теңге төлінеді 1 литрға. Қазір бастап атырмыз пилоттық жоба, ол Нұр ауданында, Қарағанды облысында. Қазір оның жобаны бүгін талқылаймыз. Міне 12 кооператив бір жарты жылда құрамыз. Тәжірибе өзін ақтаса, өзге аймақтарда да ұжымдастыру қолға алынады. Есепке сай бұл арқылы сүтпен өзімізді толық қамтуға болады. Яғни жылына 9 миллион тонна. Айта кетейік, аталмыш кооперациялар ерікті түрде құрылады. Кәсіпкерлік бағыттағы бірлестік болғандықтан барлық қатысушы келісіммен кеңесе жұмыс жасайды және әрқашан өз мүлкінің иесі болып қала береді. Қазақстанда шамамен 6 миллион ірі қара бар. Әрине, бәрі сауға арналмаған. Жеке қолда етті бағыттағы сиырларда өсірілуде. Ендігі кезекте оларды да ұжымдастыру арқылы ірілендіру көзделуде. Мамандар есебінше, бұл қазіргі кезде өнімділікті арттырудың ең тиімді құралы. Ердәулет Байдуллаев, Әлібек Алиев, Айдос Меделбеков. Қорытынды жаңалықтар.